Al kayırlı geç. Bu indi bizden üçüncü sabahımız bolsun. Alğaşkı iki sabahtı körgünden jasağan qortındı köptögen ustazlardan alqıstar gelip jatır. Bizden mänerlep oqu degen sabahımızğa jaqsı qosımşa material boldı. Osınday sabahınız köp bolsa ekan deydi. Rahmet ärine ata-analardan köptögen suraq kelip jatır. Sizdin mektebiñizge balalarımızdı qalay aparsaq boladı? Qayda boladı? Dep. Мектеп Алматыда енді басқа жерде филиалы жоқ, басқа жерге филиал ашпайтын себебі біріншіден алыстығы, екіншіден көптеген ата-аналар баласын Асқар Наймантаев деп, яғни маған бергеннен кейін менің оқытқанымды қалайды. Ал басқа қалада ашып алып, оған басқа бір мұғалімді отырғызып қойып, өзім айына бір, жылына бір барып жүрген ол өтірік алдау болады. Сондықтан менен дәріс алғысы келгендер тек Алматыда ғана оқиды, амал жоқ. Алматыда әзілкештер мектебі деп 2 айлық жылдам курс ашып қойғанбыз. Кез келген бала келіп оқи алады. Кез келген уақытта қабылдай береміз. Бірі бітіріп, бірі қабылданып жатады. Ол бар. Және 6 айлық Білте академиясы деп ашып қойған академиямыз бар. Ол енді ересек жоғарғы сыныптың балалары мен студенттер жұмыс істеп жүрген жастар үшін ол бөлек. Жарайды, енді мынау сабағымызға келейік. Менин ұстаздардын көбүрөк сұраған дүниесі дикция жөнінде әңгіме қозғасақ деген сұрақ келіп жатыр. Бұл әрине орынды талап. Бұның енді дикция дегеніміз сөз тазалығы, таза сөйлеу, сөз мәдениеті деп жатамыз. Алдымен соны ұғынып алайық. Сөз мәдениеті дегеніміз мынау қазіргі әр түрлі ұлттың тілі арасына кіріп кетіп, орысша да, ағылшынша да, қытайша да қосылып, оған түркше де жармасып, оған мынау желінің, инстаграмның, ватсаптың тілі деген тілдер де қосылып жатыр. Мысалға бара жатыр қо, отыр қо, не істеп ватсыңдар дегенді қалай естейміз, солай жаза саламыз деген жазатындар шығып жатырмыз, оған да үйрендік. Дегенмен енді ол әрине дәл солай жаза салғанмен адам олай сөйлемейді ғой. Ал енді жаңағы жатырық қо, батырық қо дегеннің өзі де ол жергілікті диалект. Ал енді жалпы қазақтың тілінде ол енді қазақша емес. Сондықтан ондай дүниеден аулақ болыңыздар. Тіл мәдениеті деген қазаққа ортақ тілде сөйлеп үйрену керек. Қазаққа ортақ тілде әдеби кітап оқимыз ғой. Демек қазаққа ортақ тілде сөйлеп үйрену керек. Ол бірінші біздің алдымызға келген актерларға қоятын бірінші талабымыз. Ол да тіл мәдениетіне жатады. Тіл мәдениеті дегеніміз тілдің ғана таптаза болып тұрғаны, мұнтаздай болып тұрғаны емес, адамның өзінің де мұнтаздай болып таза жүргені. Сөйлейтін тіліне құрмет жасау керек. Ана тіліне, қазақ тіліне құрмет жасау керек. Кезінде мынау дүниежүзіне тараған BBC арнасы, ол кезде телеарна болмай, радио ашылған кезде ең алғашқы жылдары, сол радионың дикторлары микрофон алдында смокинг киіп, әйелдер қара көйлек киіп тұрады екен. Талап солай болған. Көрдіңіздер ме? Ол радио ғой. Оның қандай киіммен тұрғаны көрінбейді, тіпті тыр жалаңаш тұрса да көрінбейді. Ол деген жаңағы сөйлеймін деген өзінің тіліне құрмет, және өзін тыңдап отырған тыңдарманға құрмет. Тыңдап отырған адамға құрмет жасау керек. Мынандай бір қағида бар. Сөздің қасиетінің бағасын беретін тыңдаушы, айтушы емес. Сіз керемет шешендік, керемет сөз маржанын тізіп алып сөйлеуіңіз мүмкін. Бірақ сіздің бағаңызды беретін тыңдаушы құлақ. Демек сол құлақтың құрышын қандыра сөйлеу керек. Құлақтан кіріп бойдалар әсем ән мен тәтті күй деп абай айтпақшы, құлағымыздан кіріп бойдалатын сөз сіздерден, сөз маржаны, әдемі сөздің тізбегі сіздерден шығып тұру керек. Ал мынау дикция дегеніміз мінекей біздің таза сөйлеуімізге, сол мәдениетті сөйлеуімізге қажетті ең бірінші құралдың бірі дикция. Ол дыбыстың тазалығы, үннің, әріптің таза шығуы. Оның ең бірінші қарабайыр қазақша жаттығуы. Бала кезімізден тіліміз шыға салып ата-аналарымыз бізге үйрететін жаңылтпаштар. Жаңылтпашты көп білу керек. Менің мектебіме келген балаларға ал жаңылтпаш жаттап келіңдер деп тапсырма берсең, неше ағай, бесеу ма, үшеу ма деп сұрайды. Жоқ,
миллионын жаттаңыздар. Ол сіздің мынау рухани сандығыңызда қатталып, том-томымен жату керек. Жаңылтпаш, қазақтың мақал мәтелдері сіздің қоржыңызда үнемі болу керек. Ақыр сөзбен айналысқаннан кейін. Ақыр көркем сөзбен айналысқаннан кейін. Кез келген жағдайда, кез келген ортада сіз сөз табып кету үшін біреуден естігеніңіз емес, көңіліңізге тоқыған, көңіліңізге түйген сөзді сөйлеп пайдаланасыз. Сол өзіңіздің қоржыныңыздан шығарып пайдаланасыз. Жаңылтпашты әйтеуір сұлдырлатып, бататып дегізіп жыбырлатып айта салуға болмайды. Әрбір қандай жылдамдықта айтсаңыз да, әрбір дыбыс, әрбір әріп анық, нақ дәл естіліп тұруы керек. Онсыз болмайды. Жаңылтпаштың негізгі мақсаты сол таза сөйлеуге үйретеді. Дыбыстың таза шығуына. Екіншісі артикуляциялық жаттығулар дейміз. Ол мынау біздің бет аузымызда тұрған бүкіл ауыз қуысына арналған, тыныс мүшелеріне арналған жаттығулар. Ол әрине біздің сахна тілі деген сабағымызда көп деген жаттығу бар. Оны мына қазір отырып алып түсіндіретін жағдай жоқ. Кәдімгі мына спортсмендер бұлшық еттерін қалай шынықтырады, біздің мына тілімізге де, жағымызға да, ерінімізге де, езуімізге де сондай жаттығу керек. Әрбір әріптің айтылған кезде еріндік, езулік деген бізде дыбыстар бар ғой. Ұяң, қатаң дыбыстар бар. Соның бәрі айтылған кезде тілдің, ерінің, езудің, таңдайдың, көмейдің ойнайтын өз рөлі болады. Мынау қазақ бола тұрып, қазаққа тән бірнеше ғаріп бар. Бүкіл ұлттан бізді ерекше өзгертіп тұрған бірнеше дыбыс бар. Соның бірі ың әріпін айта алмайтын қазақтар бар. Оны біздер сақау дейміз. Құрметті бастауыш сыныптың мұғалімдері, бұл енді сіздерге үлкен сын. Сіздер ең алғаш сол дыбысты айтуды үйреткен кезде, мысалы, ың әрпін айтқан айтуды үйреткен күні, мынау ың ол былай айтылады деп қана өтіп кетіп, келесі күні басқа әріпке өтіп кетпей, содан қорытынды шығарғанша үйрету керек. Ағылшын тіліне берген балаға ізде деп айт, тілін тістеу керек екен, мына жерде тілді тарту керек екен деп, осы жанталасып кірісесіздер. Ал өзіміздің ана тіліміздегі әріпті дұрыс айтпайтындығына құлақ ден қоймаймыз. Құлағымыз үйреніп кетеді. Ой, байқамаппыз ғой дей салады ата-аналар. Сол ең бастағы, бастауыш сыныптағы кеткен қателік өмір бақи арқаланып кетеді бала. Мектебі 11 жыл біледі. Ата-анасы 17 жыл білетін баланы менің алдыма 2 айға алып келіп, бүкіл сіздер 11 жыл мен 17 жылда жіберген қателігіңізді мен 2 айда түзеп шығуым керек. Айырма бар ма? Сол кезде ден қойыңыздар. Әрбір әріптің айтылуы филологтар сіздерге оқытылады, үйретіледі. Тіл қайда тұру керек? Ың әрпін айтқан кезде тілдің ортасы таңдайға барып жабысады, көмейді жабады. Сол кезде ың әрпі шығады. Р әрпін айтқанда тілдің ұшы таңдайдың бер жағына тістің ортасына келіп тұрып, міне барлығын орнына қойып үйретті ғой. Сіздер содан үйрендіңіздер, сіздер баланы сөйлетуге үйрендіңіздер. Барлығының ережесі жазылған. Бұл екінші жаттығудың әңгімесі. Ал үшінші дем тыныс жаттығулар. Ол да мінекей біздің актер шеберлігінде өте керемет, күнделікті көңіл бөлетін кәдімгі таңертең туып ауызша бет жуу сияқты дағдыға әдетке айналатын жаттығулардың бірі. Міне осы үш жаттығулардан кейін бар біз таза сөйлеуге тырысамыз. Таза сөйлеуге ұмтылу керек. Және сөйлеуден кейін балалардың таза сөйлемейтініне құлақ түре біліңіздер. Менің алдыма бірінші сыныпта оқитын баланы жаңа жылдан кейін алып келді. Мектепте 6 ай оқығаннан кейін ерке бала, атасы мен әжесінің баласы. Ерке шолжаң болғаннан кейін үйдің іші ол баланың туғаннан бірі біледі, оның сөзіне әбден құлағы үйреніп кеткен, оларға түсінікті. Мектепке барғанда мұғалім 6 ай түсінбеген, 6 ай ұрысқан, мына баланың сөзін түсінбеймін, мына немене деп тұр, мынаны немене айтқыласыңдар. Әлгі бала маған келгенде дәл сондай ың әрпін айта алмайды.
Керемети бала жарты сағаттан кейін ың әрпін айтып үйренді. Маң, маң, маң басқан шудаларын шаң басқан дегенді бірден айтып қуанып кетті. Сосын мен ол баламен ойын ойнадым. Мен сөз түсінбейтін адам болайын, Ернар сен сөзді маған түсіндіруге тырысып, мен сондай сөз ұқпайтын адам. Күн дегеніміз осылай ойнайық деді. Сабаққа кіріп келген кезде сәлеметсіз ба Асқараға қалыңыз қалай мен Ернармын ғой деп міне өстіп әдейілеп сөйлеткізіп өзі күледі өзіне алады мен де одан әдейілеп те сондай сабақ сөйлеп сосын ар жағында 8 наурыз мерекесінде әжесіне арнап анасына арнап мектептегі ұстазына арнап құттықтау видеосын жазып беріп жіберді әлгі видеоны көрген ұстазы таң қалыпты. Мына бала мына видеода таза сөйлеп тұр ғой. Бұл қалай болды? Көрдіңіздер ме? Педагог деген әншейін сабақ үйретіп болмаса, түк түсінбедім ғой, құрып кеткен башар дейтін адам емес. Педагог болғаннан кейін үйретуге тырысыңыздар. Үйренуден жалықпауды, үйрету үшін үйретуден жалықпауды сіңіру керек бойларыңызға. Үйренуден жалықпаңдар деп ақыл айтуға шеберміз. А неге өзіміз үйретуден жалығамыз? Бұл да бір көкейімде осы сөз сөйлеу жанрына келген кезде ойымда жүрген әңгіменің бірі сіздерге айтпақ болған. Жалпы кешеде сабағымды да айтып кеттім. Айғай аттан керек емес. Мәнерлеп оқу деген кезде де дауысқа салуды алдымен алға қоймаңыздар. Бірден дауыс талап етпеңіздер баладан. Айғайлап оқ, шығар дауысыңды, қат шығар. Көкейге сіңсін, көңілге қонсын дауыстың барлығы. Бүкіл материал түсінсін, ұқсын. Сол кезде одан дауыс та пайда болады, одан тазалық та пайда болады, оның көз жанарында жалыны да пайда болады. Алдымен оның барлығы сіңу керек. Үндестік заңын да ұмытпаңыздар. Екі дауысты дыбыс қатар келіп қалса, біреуінің жойылып кететінін білесіздер ғой. Мен сол үндестік заңында көре алмаймын деп айтпаймыз ғой. Көре алмайды. Сонда е әрпі түсіп қалады. Мен сол сияқты үндестік заңында үйрету керек. Сахнада таза сөйлеп тұру үшін. Бұл да дикцияға кіреді. Біздің құлағымызға ол бірден естіледі. Үндестік заңын үйретпеген бе мына балаға деп айтамыз. Ол сіздің мектептің бағдарламасында болу керек. Тағы да қайталап айтам, айғайлап айтуға баланы жетелемеңіздер. Баланың жаңағы оданша рухани қалтасын толтырыңыздар, мақал мәтел жаттатқызыңыздар. Оразақын Асқар ағамыздың қарөлең деп жазып кеткен кітабы бар. Сол қарөлеңді алып балаға беріңіз, жаттасын сол қазақтың қарөлеңін. Қазақтың сөзіне, қазақтың тіліне баланың тілі икемделсін, қазақша сөйлеп икемделсін. Сонда жаңағы отырық қо, бара жатырық қо, істеватсың деген әңгімен жазбайды, үйтіп айтпайды, үйтіп сөйлемейді. Жалпы қазақтың көңілін табу үшін, жалпы қазақтың әдеби тілі қалай болса, сахналық тілді соған бейімделу керек. Бүгінгі қазақ өсіп сөйлейді деген әңгімен тоқтатыңыздар. Бір әртісті көресіп соған еліктеп, үйретпеңіздер балалар көркем сөз оқуға. Жайдарманның балалары өсіп сөйлейді ғой, біз неге үйтпейміз дегенді істетпеңіздер. Еліктеу жақсы. Абайдың өзі айтады, көрмес болмасаң да ұқсап бақ, бір жақсыны көрсеңіз деп. Ұқсап бақ дейді. Дәл сондай бол демейді. Біз қазір мынау бүкіл әлеуметтік желілерге толып кеткен актерлардың оқыған поэзияларына балалар дейді дәл сондай қып оқытқызым келеді. Жәп жас кіп кішкентай 7-8 жастағы бала тұрып алып ана ағасы ұқсап олардың баритон дауысына салғысы келіп кеңірдекпен сөйлеп үш бақытым бар менің дәлелі оның керегі жоқ. Өз табиғатымен үйретіңіздер. Еліктеу жақсы, бірақ дәл сол сияқты болмау керек. Сияқты деген нәрсені алып тастаңыздар. Сияқты болмасын, еліктесін, қызықсын, талпынсын, талаптансын. Талаптарыңызға
Nur olsun. Bugünkü sabah osmen tamam. Rahmet.